Сіздер білесіздер, Сарыағаш медресесі десе, менің бір бүйрегім сол жаққа қарай бұрып тұрады. Неге? Өйткені ол жақ, ол медресе Орта Азиядағы ең үлкен медресе, оқу орны. Сол мақтаныш көкірегім кернейді. Және де мен жастық шағым, 10 жыл уақытым сол жерде өткен. Көз алдымда қалай құлпырып, қалай мешіттер салынып, қалай медреселер көбейіп, қалай шәкірттердің санының 1000-ға жеткені көз алдымда. Сондықтан мен керемет жаңалық айтқым келіп отыр. Сол Сарыағаш медресесіне зекет, садақа аударам десеңіздер, біз приложение аштық. Телефонның приложениесі, соған тіркеліп, күніге садақаңызды, зекетіңізді аударып тұрсаңыз болады. Жалпы садақаның ең үлкені, сауабының ең үлкені Алла жолында ілім алып жатқан шәкірттерге берген садақа. Есіңізде болсын осы. Сондықтан Аллах тағала қабыл етсін. Приложениені көшіріп алыңыздар, тіркеліңіздер, күніге өз садақаларыңызды аударып тұрыңыздар. Мархабат.